Баршаңызға сәлем, достар! Түс жору каналына қош келдіңіздер. Бүгінгі түс жоруымыз «Әйел кісі түсінде қар көрсе» деп аталады. Каналымызға тіркеліп, видеомызға лайк басуға ұмытпаңыз. Ал ендеше бастайық. Бойдақ қыз түсінде қар көрсе, жұмысында табысты болатындығын және бақытының қайнар көзіне айналатын жақсы жар табатындығын білдіреді. Бойдақ қыз түсінде омбы қардан жүріп бара жатса, ақшасын босқа құртып жүргендігін білдіреді. Бойдақ қыз түсінде басына қар жауып жатқандығын көрсе, басында қиыншылықтар көп екендігін білдіреді. Бойдақ қыз түсінде қар тазалап жүргендігін көрсе, шаршап қалғандығыңызды білдіреді. Тұрмыстағы әйел ақ қар көрсе, басында Алладан келген бақ бар екендігін білдіреді. Тұрмыстағы әйел түсінде қар еріп жатқандығын көрсе, басында қиыншылықтар бар екендігін білдіреді. Жүкті әйел түсінде аппақ қар көрсе, аман-есен босанатындығын білдіреді. Ауырып жүрген әйел түсінде қар көрсе, ауруына ем табатындығын білдіреді. Тұрмыстағы әйел түсінде үйінің ішінде қар жауып тұрғандығын көрсе, үйіне береке келетіндігін білдіреді. Тұрмыстағы әйел түсінде қар жауып тұрғандығын көрсе, жұмысында табысты болатындығын білдіреді. Достар, егер видеомыз ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыруға ұмытпаңыз. Келесі шығарылымды көру үшін каналға тіркеліп, қоңырауды басып қойыңыз. Сол кезде біздің видеомызды бірінші болып көресіз. Сау болыңыздар.